Ашқазақтың кезінде алғаш рет камераны қолыма алған кезде Ашқазақ про. Бұл менің бүкіл өмірімді өзгертеді деп ойламадым. Жадыңды қарыстыр менен алысты. Ол кезде жай ғана қызығушылық болатын. Сұңқар атты рэпер досыма өзім клип түсіріп берген болатынмын. Менің ауданым, мен үшін менің жұмағым, менің ауданым, атамекенім, тұрағым. Кейін Ашқазақ тарағаннан кейін Труман ретінде шығармашылығымды жалғастыру қажет болды. Әрине, өзіме клип түсіремін деп алғашқы камерамды сатып алдым. Давай я буду целовать. Ашқазақтың кезінде Canon Mark II хит болды. Сол кезде шоу бизнесте барлығы сол камераға клип түсіретін. Сөйтіп, маркетинг курсын оқып бітіріп, бейнеклип және фотосессиядан бөлек кәсіпкерлерге, бизнесмендерге видео арқылы табысын арттыруға болатынын түсініп, 8 жыл бұрын видеомаркетинг бағытын қолға алдым. Нормально ма? Да. Қазір камера мен маркетинг менің ең басты құралдарымның бірі. Видеомаркетинг маманы болып басталған жолым кәсіпкерлерге көмектесуге алып келді. Мен үшін енді бұл тек шығармашылық емес, үлкен миссия. Сіздермен болған Мади Кенжебек, Труман. Менің парақшама жазылып қойыңыздар. Труман, Труман, әрқашанда тру. Хейтерлердің барлығына менің әнім у.